Ал біздің болашақ жас жұбайларымыздың қандай жаңалығы бар? Бірге білейік, Самғат, Бота, келе қойыңыздар ортаға. Қалайсыздар? Самғат, Бота, бір микрофон берсеңіздер. Рахмет, Анара. Ала ғой, Бота. Айтып берсеңіздер, қалдарыңыз қалай? Не жаңалық болып жатыр? Жаңа Ботаға комплимент айтып отырмын мен. Қандай әдемі көйлекке, қараш, сондай жабық, үйлесімді, әдемі жарасып тұр десем, Самғат осы көйлекті маған сыйлады дейді қатысушылар. Жалпы, қолдаушылар барлығымыз ақылдасып, алып берген көйлегіміз ғой енді жалпы, бірақ білмеймін, маған айтады, сен вкусың жоқ дейді. Осымен барлығы айтып отыр енді Ботаға, күшті көйлек деп, сосын мен Ботаға әзілдеп айтамын да, значит, сенің вкусың жоқ деп. Прикол. Жоқ, не ғой. Бар мақсатта әйтеуір мені қымтап тастау, мені жауып қою. Ертең розовый носки киіп, жалап, сосын перчатка дейсіз. Кездесулер болып жатыр ма, Боташ? Басыңа орамал келсін дейсіз қорап. Кездесулер, бір официальный кездесулер негіз болып жатқан жоқ. Себебі біз күніге осы жердеміз, и осы жерде отырып танысқанында бір минусы бәлкім сол ма деп қоямын. Себебі бір нақты кездесу деген нәрсе болмайды да. Себебі біз күніге бірге болғаннан кейін шығып тамақ жей саламыз, ары бері жүре береміз, и олай қатты бір білінбей кетеді кездесу деген сияқты. Видеоларыңыз бар ма? Сіздердің махаббатқа толы видеоларыңызды көрмегелі біраз уақыт болды. Самғат, негізі өткендегі пранктан кейін қолдап жатқан жандар мен ұрсып жатқан жандар аз емес шығар саны, иә? Мен қазір тапса дейінші, мен кейде басында Ботамен танысып жүрген кезде, прямой эфирге кірген кезде бізде кілең толған хейт болатын еді. Әрине, уайымдап қыздыңыздар ғой кәдімгідей. Жараспайсыңдар, содан кейін білмеймін, осындай нәрсе жасағаннан кейін кейде қазір Құдайға шүкір барлығы қолдап жатыр екеумізді, и көбісі айтады андай қылып Ботаны бір шаққа қабылдадық деген құсатып сондай нәрсе айтады. Жоқ, ол кісілерге айтамын, всегда сөйтіп айтамын, мен жүрегім қалаған қыз, өзімнің таңдауым деген сияқты. Білмеймін енді, жұрттар айтса айта берсін деген сияқты. Главное, екіміздің арамызда барлығы жақсы. Негізі сол нәрсе ауыр тиді Ботаға. Мен шыдамай енді кейбір кезде кәсексеп қойған кездерім бар енді айтамын. Енді сұрақ енді Ботадан. А, Бота? Енді пранктың әсерінен кейін қатты ашуландың ғой? Иә, қатты ашуландым. Байқадың ба, бірақ қолдап жатқан қаншама жан бар, қаншама көрермен бар. Сіздер үшін жанашыр болып, иә, сіздердің бірге болғандарыңызды қалаған. Иә, шүкір. Иә, шынымен де мен таңғаламын адамдарға да тау. Мысалы, бізді өмірде де көрмеген ғой. И бір тәтеміз, қолдаушы тәтеміз до того жүрегі ауырып, прям андай жүректің дәрісін ішіп, сендер үшін мен ауырып жатырмын деп видео жүріп жатыр, мен айтамын. Сіздер бізді көрмегенсіздер ғой деген сияқты. И және де негізі бұл пранк болған кезде, если маған пранк андай пранк екенін айтпай жоқ болып кететін болсам, мне кажется, мен сол жерде уже қоя салушы едім, ал маған андай екі оттың ортасына тастап кетті да, мен толі пранк екенін білмедім. А, білдім вроде бы, но вроде и нет ше, и екеуісінің ортасында андай еще больше хуже состояние тастап кетті да маған, и сол кезде жаман болдым, бірақ негізі шынымен бір әсері болған сияқты. Себебі біз бір біріміздің қадірімізді ол маған түсіндіргісі келді, бірақ өзі де түсінді, и және халықта как будто біздің бір отношениеміздің қадірі сол кісілерге бір маңыздырақ болған сияқты. Ара қатынасымыз негізі одан ары нығайып жатыр шынымен де. Негізінде алдындағы Анданың айтқан сөзімен келісесіздер ме? Бәлкім екі жасқа бөлек кету керек шығар, бір біріңіздің қадіріңізді түсіну үшін деген сөздермен. Анна мен Батырға негізінде өзім білеміз енді екеуі бір бірін жақсы көретінін да, и бәлкім керек, бәлкім керек емес. Біздің жағдайға бұл нәрсе керек болды, ал екеуі екі бөлек екі жан, бірақ сыртта көреміз енді, бірақ бірге болатындай дүние жасаса ары қарай
жақсы жалғасып семья отбасы болып кететіндей болып атса негізі сол нәрсеге келісу керек. Жалпы мен всегда айтамын ғой, арада мәміле болу керек, сөйлесу керек, проблема болса негізі қазір боташ сол нәрсеге тартам да кейде ренжіп қалатын моменттер болады, и қыздар қырсық болады ғой, енді сол кезде әңгімеге былай тартам. Сөйлескеннен кейін жалпы любой адам жалпы түсінеді ғой ондай нәрсені. Сабырмен айтатын болсақ, астымен байбын, мынандай нәрсе мен саған дұрыс емес деп айтамын, себебі мынандай нәрсе болып қалуы мүмкін, и мен сол үшін қорқамын деп деген нәрсені жеткізетін болсам, ол түсінетін қыз, ол түсінеді деп ойлаймын. Иә, негізі ол маған мүлдем тән нәрсе емес. Андай проблема болса оны отырып түсініп шешетін, негізі ол вообще менің натурама сай нәрсе емес. Бірақ саған қандай нәрсе сай? Ұрыс, айқай, шу. Одан кейін ренжіп қалып, одан кейін жігіт барынша көңілін табуға тырысып, сен айтпай. Одан кейін кімдікі дұрыс, сенікі дұрыс болып шыға керек. Дәл солай, негізі менің натурам бойынша. Керемет формула, арақатынастың. Бірақ қазір мені самғат керісінше нәрсе үйретіп жатыр. Мысалы, ортамызда бір реніш болатын болса, ешқашан мені ренжіген күйіммен ұйқыға жібермейді. Нет, мы это сейчас обсудим, шешеміз, сосын барып ұйықтайсың деген нәрсе болады. И біз отырамыз, оны сөйлесеміз, ол маған түсіндіреді. Сосын барып едік, менікі дұрыс емес екен ғой деп, сосын барып шешіп. Сондай нәрсе үйретіп жатыр да, и бір жағынан шынымен өте жақсы екен деп қоямын. Мен ханым, мен сұрағым бар да бұл жақта самғатқа. Осындай пранкты істемей-ақ сендер осындай решениеге неге келе алмадыңдар? Обязательно неге қызды жылатып, пранк істетіп, осыны қадырыңды жылатқанда ғана білдіріп қан, неге ондай істеу керек? Сендер бізге де айтып жатсың, қан сөйлесу керек. Сол кезде бір-бірің неге сен пранк істемей атып сөйлеспедіңдер? Неге сендер сондай решениені тек қана жылау арқылы ғана қызға түсіндіресіңдер? Негізінде бұл пранк деген нәрсені өзім негізі бұндай сценариймен емес, басқа сценариймен ойлағам негізі басынан солай. Сосын басқаша ойлағам, енді жаңа айтып отырсың ғой, не үшін пранкпен деген сияқты. Маған сондай эмоция керек болды. Мен өзімді жақсы көретініне сенімді болғым келді. Самғат, сен өзің көзің жетті ме? Сенен пранкер вообще никакой деп айтушы еді ғой. Иә, бұл екінші. Шынымен де сен себебі сондай жүрегі жылы, сондай нәзік, өзің шыдамай айтып қойғансың ғой. Мәселе мыста емес, мәселе жүрегіңнің мейірімділігінде айтып отырмын. Самғат, өзің шыдамай қызға айтып қойып отырсың ғой пранк деп. Онда пранктың не қажеті бар деген сұрақ болды ғой алдында. Бірақ өтті деп ойлаймын негізі ботаның өзі. Бірақ қазір айтайыншы, қазір негізінде маған тек ботаның ғана эмоциясы керек болды да. Мен всегда айтамын ғой жалпы бұл нәрсені қадырымыз түсінейік деп, және менің бар екенімді сезінсін, мені жоғалтып ала аламын ғой деген нәрсені түсінсін деп айтатын. Ал таныстық тоқтайды дегендегі сөзің еске түсірейікші, иә? Сол кезде ботаның әсері есіңде ме? Есімде. Ботаның кәдімгідей былай қарап шок болдың ғой, иә, бота кәдімгідей. Не болды? Мүлдем. Самғат менен ешқашан кетпейді деген ой болған еді мен негізі. Иә, жаңа ана жерде отырған кезде де осы нәрсе боламын дегенше мен ойлайтынмын, мынандай білгенімді жасап жүре беретін едім ғой. Қалай сөйлегім келеді солай сөйлеймін деген сияқты. Сол моментте де мен андай надменно өзінше болып отырдым да. Да куда денешься деген сияқты ойменші. И потом бір момент айтқан кезде мен прям в шоке болып қалдым. Шынымен де не істерімді білмей, қандай реакция көрсетерімді білмей, и максимально ұстадым, бірақ көз жастарым өзімен өзі шығып кетті. Бірақ енді кішкене түсінемін. Ондай риск бар. Шүкір, мен негізі қуаныштымын бұндай пранк болғанына. Сосын жаңа айтып отыр ғой, осылай проблеманы шешкізбей ұйықтатпайды, ұйқыға жібермейді деген сияқты нәрсе. Ал сол нәрсе менен қате кетіп қалатын болса, ішімде алай дүлей болады да ол нәрсе. Ертең күні, арғыны күні уже көңілі суып кете ма деген нәрсе сияқты. Сол күні сразу шешіп, сөйтіп күшті көңіл күймен үйге жіберген негізі лучше сияқты. Үйде ұйықтамай тамақ ішпей жүргеннен гөрі жалпы. Сұрағым бар еді, осы күнге дейін Самғат сенің ата-анаңның біз несін сұрамаппыз да ботаға, бота жайында ешқашан айтпадың. Пранкты көрген шығар сен ата-анан. Осы пранк барлық болып жатқан заттардан кейін ата-ана не деп жатыр бота жайында? Жалпы ата-анам ондай бір менің отношениеме ондай бар қатты бір көңілдерін бөлмеген осы уақытқа дейін. Мен жоқ, бөлмеген, бірақ та жоқ, бөлгенде қарай мен ол ситуация болды. Мен осы уақытқа дейін отношениям тек хиджаб киген қыздар емес. Өткенде Осаққа келген кезде Аружан ғана болды өмірімде, тек сол кезде ғана айтты маған. Енді может быть деген сияқты, керек емес деген сияқты. Қазір айтайын. Сонан кейін мен сөйлестім. Ол нәрсені қарсы емес деген келтірдім де. Ал қазіргі сәтте ботаға туралы менің өміріме сен былай жүр, қазір ботаға бүйтіп айт, сен ботаны бүйтіп жүр, ботаға ұзын кидір,
ботаға көз қарасы нормально. Айтып отырмын, сол нәрсеге келтіріп отырмын мен. Ондай қарсылықтарын бір білдіріп жатқан ешкім жоқ негізі. Бірақ негізі андай әңгімен екі түрлі сияқты, себебі атаның сенің орамалды қызға қарсы болды өміріңде алғашқы рет, бірақ сен өзің мені орамалға келтіргің келеді. Ол нормально зат қой, неге ол нәрсе неге үйтіп екі түрлі қылып қарау керек? Бірақ атаның қарсы болсашы, сен мысалы мені орамалға келтіресің? Ата, ана, любой моментте мысалы өткенде менің басымда проблема болды, білесің да? И ол кісілер сол момент кезде маған өздерінің ашуларын білдірді, өзінің реніштерін білдірді. А қазір ол кісілер мен оларға түсіндіргеннен кейін бәрі нормально ғой. А мен ойлаймын, қазір оларға ол кісілерге түсіндіретін болсам, жоқ, жақсы жолда неге жүрмеске? Ол нәрселерді түсінеді деп ойлаймын, ата-анам болды. Онда ол жерде ешқандай проблема жоқ деп ойлаймын. Жоқ, негізі мына жақта айтып жатыр ғой, енді орамалға алып кел деп айтып жатыр деп. Негізі адамнан бір нәрсені талап ету үшін өзің соған лайықты болу керексің ғой. Негізі өзің қалай бес уақыт намаз оқысың ба? Мен үйде ағам оқиды, ағама үйіп. Жоқ, сен ботаны ағаң алып бермейсің ғой. Сен өзің. Сен көз қарасың қандай деген сұрақ қойып отырсың ғой. Мен просто айтып отырмын, үйде ағам оқитын болғаннан кейін мен айтып отырмын, бірге үйіп, сен үйіп бірге тұрып жақсы нәрсе. Жоқ, бірге деген нәрсе негізі қыз бен жігіттің арасында махаббатта болсын, отбасылық өмірде бірге деген ұғым негізі бұл тұрған дұрыс емес та. Неге? Себебі ер адам ұстаз, әйел адам ол әрқашанда оқушысы дейді. Яғни сен ондай нәрсені дін жағынан мен ондай қатты ештеңе білмеймін. Бірақ та бұл нәрсеге біз осознанно, мен қазір бота сен болды хиджаб киесің деген нәрсе айтқан жоқпын ғой. Мен айтып отырмын, просто ұзын киіп, мысалы әуретшіні жауып деген сияқты, былай мынандай киім кигеннен мен несі жаман деген сияқты нәрсе ғой. Мен қазір оған просто айтты, мен кеше прямой эфирге келген кезде солай нәрсе киіп отыр да, и мен айтып просто жарасып отыр күшті деген сияқты. Неге кимеске деген? Негізі амега просто мына жерде болды, намаз оқисың, мен оқымаймын, сен намаз оқисың деген нәрсе емес. Негізі мынандай нәрсе да, бізде жігіттердің көп жіберетін қателігі, қызға талапты көп қойып жібереміз да, бірақ негізінде қызға талап емес, сен өзің дұрыс жүрсең, өзің мысалға жарайды, бес уақыт намазыңды оқы, ровно жүр, әдемі сөйлеп, елдің алдында абыройлы жүрсең, бота өзі ақ өзгереді. Неге? Себебі кез келген қыз баласы өзінің ер адамын сыйлайды, және өзінің ер адамының айнасы дейді ғой. Және сен қалай жүресің, бота дәл солай жүреді. Сол үшін негізі өзіңді түзеп, өзің түзу жолға түссең, бота сенің артыңнан өзі ақ ереді. Қалай ертпаған өзің де білмей қаласың негізі. Иә, бәлкім, иә, дұрыс айтасың, бірақ та мен өзімді андай абыройсыз адаммын деп есептемеймін. Ботаға сұрақ қойып кетсем болады ма? Бота алдында пранк жасады ғой кемеңгермен бірге, сол кезде сен айтып қалған сөзің бар. Мен басқа адамды күткем деп, сол адам кім екенін айтшы. Мен саған не үшін керек деп сұрайтын болсаңыздар, мен түнімен ұйықтай алмай жүрмін. Сол нәрсені қатты білуім керек. Жоқ, айтқым келмейді ақ кенже, себебі оны самғат өзі енді просто ол адамның өзінің көзі осы жерде жоқ болғаннан кейін мен ол адамды айтқым келмейді, ол адамды самғат өзі біледі. И ол ортамызда болған және шешілген проблема, и оны көтермеулеріңізді өтініп сұраймын. Иә, басқа онда мәселе айтайық, иә. Жалпы бір ситуация айта кетейінші, нақты сендерге қатысты емес. Жалпы андай келін мен ене арасында енді ұрыс керіс мәселе кекілжің болады ғой. Сол енді енді осы жаққа келсек, бота енді сен енді тілі ашылау азаматшасың ғой. Сұрағым Самғатқа, жалпы енді болашақта сол бота енді кейде ойланбай сөйлеп қойса, сондай конфликт болып қалса, жалпы не істейтін едің деген сұрақ соған. Мысал ретінде. Жалпы айтайыншы, қазір мысалы осы жерде айтамыз ғой, қазір қыз кезінде бары осай, ертең күйеуге шыққаннан кейін барлығымыз өзгереміз деп қыздардың көбісі айтады негізі осы жерде. Мен уверенмін, что менің анаммен ботада ертең конфликт болады деп ойламаймын. Есе конфликт болған жағдайда да мен ботаның өзіне барып біріншіден айтам, бұндай дұрыс емес болса дұрыс емесін айтам, болды, ешқандай проблема болмайды. Бірақ негізінде әдемі идеальный отбасының формуласы ғой, иә. Бірақ дегенімен де, егер де сондай жағдай орын алатын болса, өзің қалай шешуге мәселені тырысушы едің? Себебі ботаның мінезі енді бір ашуланса жайпап жіберетіні ол анық. Ол қараңызшы, бұл жерде кезде, ботан жынын шығару үшін бір ситуация керек деп ойлаймын, бірақ ол біздің үйге барғаннан кейін бір ондай бір мінезін көрсетеді деп айта алмаймын. Ол өзінің қызметін жасайды, келіндік қызметін. Менің анам бір өзімен өзі келіп бір тиеседі деп ойламаймын. Есе қызмет жағынан бір өзінен бір кемшіліктер, мәселелер болып қалатын болса, бәлкім айтар. Бірақ ботан еркін түрде уверен айта аламын, басылады. Жоқ, Самғат, сен бота басылады. Бота басылады. Самғат, сен бой айтасың да, өтініш. Негізі, иә, мінсіз көзқараспен қарасақ сондай болады ғой, бірақ та енді болашаққа ешкім кепілдік бере алмайды ғой. Мысалы мен басымда ондай ситуацияны елестеттім да, жалпы менде жауап бар.
Енді мен ойлайым, екі әйелдің арасына араласпай, далаға шығып кетсең жақсы шешім сияқты. Да? Сол сияқты мен Самғаттан бір жауап күткен едім, бірақ та енді Самғат сен... Мен айттым о, есе нәрсе болатын болса, менің анам бес причина ұрыспайды, есе бота жақтан кететін болса, мен ботаны өзіне айтам деп айттым жаңа, да? Мен осы жерде Мейірге айтқым келіп отыр да, Мейір негізі бұл ене мен келіннің арасы тақырыпта еркек кінәлі деп ойламайсыз ба, қандай жағдай болмасын? Жоғанды жалпы ене мен келін асханада бірдеңе бөлісе алмаса, оған күйеуінің қандай қатысы бар баласының? Қандай нәрсе да? Негізі біз ер азаматтар үлкен бір тонкий моменттерді жіберіп аламыз да, бірақ бір нәрсе түсіну керек та, саған керек емес ана, негізі сенің әйелге мүлдем керек емес та. Қалай? Мысалға біз үйде анамызға кейде дөрек сөйлеп қоямыз, кейде айтқан тыңдамай қоямыз, кейде туй деп қоямыз, қойш деп қоямыз, сосын деп қоямыз, осының барлығын әйел миына түйеді. Одан кейін сен анаңды тыңдамағаннан кейін әйелің сенің анаң не үшін тыңдау керек деген сұрақ та бұл. Жоқ, причем тут Самғаттың әйелі ботаның өзінің бойында бір тәрбиелік бар шығар, олай сөйлемейтін үлкен кісіге, тем более өзінің мамасы екенін біледі. Жоқ, жоқ, сен мүлдем түсініп атқан жоқсың, біз мейір екеміз айтамыз. Жандәулет, иә, түсіндік, сенің сөзіңнің жаны бар, иә, ондай болады. Бірақ сұрақ деген күйеу кім кінәлі деген сұрақ болған жоқ қой, Мейірбектің. Ондай ситуациялар болады. Күйеу қаншалықты жақсы болсын, білмеймін, ыдыс аяқ сылдырламай тұрмайды дейді ғой. Енді тем более осындай мінезбен по-любом келіспей қалатын моменттер болады. Сол кезде сен не жасайсың деген сұрақ болды. Самғат айтады, ондай болмайды дейді. Болып қалса, допустим, ол болып қалды. Не жасайсың, не істейсің? Мен айтқан жоқпын. Ал болмауына да кесек ботадан болатын болса, мен ботаға айтып ұрсам, ұрсатын кезде. Ал егер маман жақтан болса ше? Бота нормально қабылдайды. Мама жақтан айтып отыр, мен есе бол қызым, мен мамамды сендер танымайсыңдар да, и андай. Ондай пример. Мысал емес ол, керек емес. Ондай нәрсе керек емес. Жоқ, Самғат, қазір үйде өзінің біздің әкешімізде конфликт болатын кездер болады да. Ол просто жайдан жай келіп жасалатын нәрсе емес қой. Значит, бота бір нәрсе жасау керек, бір нәрсе дұрыс жасамау керек. Мен ботаға айтамын. Ал сіздердің ойларыңыз қалай жалпы? Үйленгеннен кейін Ақтөбеде тұрасыздар ма? Ата-енемен тұрасыздар ма? Бота, білесің ғой, үйдің жалғыз баласы. Тараз қаласына жиі барып тұруға болмайды. Осы жерде шынайы жауап берсең, ата-енемен тұруға дайынсың ба? Арағаштық аз уақыт емес. Ата-енемен тұруға әрине дайынмын, бірақ негізі шынымен өзімнің ата-анама бару жағым көп болмайтыны негізі қиындау болады. Негізі ол заңдылық шығар, иә, қыз тұрмысқа шыққаннан кейін мейлінше көп бармау, иә, төркініне байланысты. Иә. Неге заңдылық емес, Бота? Енді қыз қонақ демекші. А, Бота? Білмеймін негізі, бірақ... Сенің фантазияңда деп айтайықшы, иә, ойыңда. Қаншалықты жиі барып тұру керексің? Шамамен бір жылдың ішінде. Бір жылдың ішінде білмеймін негізі, андай әрбір қуаныштарда ата, мысалы хоть кімнің туған күні болсын, өзімнің жақын туыстарымның, ата-анамның әрбір туған күнінде, әрбір жиын тойларында мен жанында болуым керекпін деп ойлаймын. Демек ол жылына 10-15 рет шығар ол енді. Венера ханым, жалпы тым көп деп ойламайсыздар ма қыздар? Мен айтайыншы қазір. Венера ханым, мен айтып кетейінші, Самғат жалпы ол сұрақты Самғаттан сұрау керек сияқты. Жалпы бота үйіне бара. Қасы қалай жігіттің? Жалпы мен көзімді, есімді білгелі, жалпы менің анамның өзінің төркіні. Иә. Yeah. Шамал, ондай қатты алыс болмаса да, бөлек тұрады да, қаладан бөлек. Мысалы, ол мысалы айтып отырсың ғой, каждый жиын сайын деген сияқты. Ол каждый жиын сайын, ол екі айда бір туған күн келуі мүмкін, бірақ та бір той болуы мүмкін. Иә, ол Таразға барып келетіндей ол возможность болмайды деп ойлаймын. Мен өзім барып, өзінде бармайсың негізінде. Андай моменттер болады енді, важный жиындар барған кезде. Вот баруға болады да, андай каждый бүйтіп жиналған сайын бара беру, мен ойлаймын ол нәрсе артық деп ойлаймын негізі. Венера ханым, сенің қызың айтып отқан сөздері, Самғат, мен үшін де ол норма емес. Ол артық негізінде, Бота. Жоқ, мысалы сен қарындасың, тұрмысқа шығады, и содан кейін барып саған үйіңе жылына бір ақ рет келіп тұрса бір түрлі ғой. Ол нәрсе нормальный нәрсе де, потому что менің папамның өзінің сестренкелері бар да, тем более Россияда тұрып жатқандар бар, олар жылына бір ақ рет келеді ғой, жылына бір ақ рет. Жылына бір рет немесе екі рет? Иә, екі рет, бір екі ақ рет келеді, и то жиынға. Енді той жиынды алып тастап, шамамен Самғаттың ұсынысы жылына бір рет барып тұрсаң, соның өзі жеткілікті дейді. Сенің ойыңша неше рет болу керек? Как минимум 10 рет. Жоқ, Бота, сұрақ қояйыншы Ботаға. Ботаға қазір сұрақ қояйыншы. Сен қазірдің өзінде, қыз кезінде тұрмысқа шықпай жатып, қанша уақытта бір барып тұрсың үйіңе өзің жалпы? Неше айда бір барасың? 3-4 айда бір барасың, иә? Иә. Қараңыздар, менің ойымша екеуің басынан бастап әдельно тұруларың керек. Ботаның мінезі... Күмсай үйдің жалғыз баласы қалай бөлік тұрады?
бірге тұра алмайды бота. Бота өзі, мінезі конфликтная, да? А ол конфликтке келіп қалады. Одан кейін мен таң қалам ұлдарға. Өзінің ата-анасымен тұрмайтын қыздарды, қалай менің ата-анаммен тұр деп айтады. Ол өзінің ата-анасымен тұрмайтын қыздар ондай бірге тұра алмайды деп ойлаймын. Күмісай, мынандай ғой. Сондықтан мен басынан бастап бөлек тұрғандарың жақсырақ сияқты. Иә, Күмісай, сен біз үшін шешіп садың ғой. Бірақ негізі мен танитын адамдардың барлығы айтады, что я в жизни не конфликтная. Тіпті жанелді. Иә, мен сол жайында айтып өтейінші, мына жақта бар ғой. Ботаны ойбай жексұрын қылып тастадыңдар ғой, мінезі ит қылып, бірақ мен айтқым келеді, өмірде енді мінезі ондай емес та. Более спокойно, олай конфликтке жоқ, өзі кінәлі болса кешірім сұрай салады, тез басыла салады, және де өйтіп кек сақтап, өйтіп ренжіп жүретін адамдардың қатарынан емес та. Сол себепті бота кейін болашақта енесімен конфликтке келіп, болашақта проблемалар болады деген мен сенбеймін өз басым. Себебі мен ботаны білемін. Мен Венера ханым айтайыншы. Тоқташы, мен жауап беріп біткен жоқпын ғой әлі, Күмісайға. Сосын жалпы негізі мен әшінен әшін өзім бастап адамға тиіспеймін, и мен ашулансам тез қайтамын негізі. Бірақ былайша айтқанда жалғастыра бер бота. Не айтып отқан? Менің ойым негізінде енді ене мен келіннің арасында бір ұрыс, бір нәрсе болмау үшін менің ойымша жай екі адамға, екі жасқа ата-анасымен алыстан араласқан дұрыс деп ойлаймын да. Сонда кімнің ата-анасымен? В целом ұлдың. Жоқ, жалпы қалай ол? Асылан, қарашы, не айтып отырсың? Не айтып отырған жоқ, шы, мысалға қараңыз, мен егер де мысалға өзім болашақ әйелмен тұратын болсам, мен әкешіммен бастапқы мысалы танысып алсын деп бір ай бірге тұратын шығармыз, кейіннен бірақ бөлек шығып кетіп, алыстан сыйласқанымыз дұрыс деп есептеймін. Жоқ, Аслан, сен жалпы өзің үйде неше бала ағайынсыңдар сендер? Біз негізде төртеуміз. Сен үлкен үйдің үлкені. Сен просто қараңдаршы, сен үлкенді болғаннан кейін мына үйдің жалғыз ер баласы деген нәрсені сендер түсіне алмайсыңдар. И түсінбей кетесіңдер, походу, по-моему. Бізді тәлпіше өсірген ата-анамыздан кейін біз өліп қалай, біз мәпеле өсірген ата-анамыз қалай бөлек кетіп қаламыз? Венера ханым, мен айтайын, алыстан араласқан деген мен миыма мүлдем кіріп шықпайды. Аслан, алыстан сыйласқан деп айтты. Алыстан сыйласқан, қалай алыстан сыйласуға болады? Мысалы қараңыз, алыстан сыйласу деген мағынам мысалға былай айтайыншы, сіздер бөлек тұрасыздар, бірақ мысалға үш айда мысалы бір рет үйіне барып келу, жаңағы әке шешесімен араласып кету, там той болса или там туған күн болса бір рет барып келу деген бір қалада тұра, ата енеден бөлек шығып және үш айда бір рет қана барып па? Менің ойым сондай. Аслан, онда келіндік өмір қайда қалды? Иә, мысалы отбасылық өмір, білмеймін мен. Ау, кемеңгер, жалпы Венера ханым, ботаны мен де былай танимын ғой, эфирден тыс сыртта да танимын да. Негізі бір ата енесімен конфликтке келеді деп айта алмаймын мен негізі. Жалпы ботан танимын, өзіме шамалы, мінездері барлығы өзіме ұқсайды да. Өзіме ұқсас та шамалы, негізі түсінігі өте мықты қыз негізі. Түсінігі өте мықты. Асланның ойына байланысты айтарларыңыз бар ма? Мен білмеймін, Венера ханым, Асланның ойына жалпы сіздер үшін қалай? Негізі Венера ханым мынандай нәрсе да, иә, жалпы Асланның айтып отқаны өте қате. Сен ешкім емес кезде сені мәпелеп өсірген анаңнан сен қазір әйеліңді артық көріп отырсың да. Керісінше, анаң қартайған шағында осы балам үйге келін алып келеді ғой, қолым ұзарады ғой, енді бір келін мен баламның рахатын көремін ғой деген сен әйеліңді алып кетіп қалсаң. Ал енді қара, сен қартаясың, дұрыс па? Және қартайған шақта сенің денсаулығың қандай болатынын бір алла біледі, дұрыс па? Ал енді сол кезде сен мысалы қартайған шағыңда сенің балаң келіп, болды ренжімеңіздер, ары қарай енді біз жаспыз, бөлек өмір сүрсек те саған приятный болады ма? Жоқ. Саған ол кезде приятный болмайды, сен және өгізде рұқсат бермейсің. Сен қазір нақты жастықпен бір болмайтын әңгіме айтып отырсың ғой. Бірақ қартайған шағыңда сен сол балаңды және келіңді жібермей ұстап отырғың келеді. Хорошо, мен енді ответ берейін бұл жаққа. Менің ойым негізінде сол дұрыс деп ойлаймын. Өйткені мен мысалға ертең үйленетін болсам, бір ай танысып алсын келінмен, білісіп алсын, сосын барып бөлек шығып кеткеніміз дұрыс деп өзімнің ойым. Және де ол нәрсемен әкешем де келіседі деп ойлаймын ол нәрсемен. Бірақ бір нәрсе есіңде болмасын, сені дүниеге алып келген адам мен сенің ұрпағыңды дүниеге алып келетін адамды ешқашан да салыстыруға келмейді. Негізі Жандәулет, Асланның айтып отқан ойын мен түсініп отырмын, бота айта салайыншы, пожалуйста. Сен қазір Асланның айтқан ойын былай түсініп отырсың, как будто мен үйленген кейін ата-анамен вообще араласпаймын деп. Асланның ойы вообще басқалай. Ол семья құрады, ол уже бөлек тұлға, ол ата-анасынан бөлек кетеді, но это не означает то, что ол ата-анасымен вообще араласпайды. Получается,
получается, Аслан бөлек тұрса, ол өз күнін өзі көреді. Мысалы, бөлек тұрса, ол сама выживание уже зона комфортадан шығады. Но Асланға айтып отқан ойын сен как будто басқалай түсініп отырсың, айна бред барады деп. Нато пошла, кім былай айтайыншы, үйленгеннен кейін сендер ойлайсыңдар ғой деймін былай, күнде ата-анаға бар жоқ, уже үйленгеннен кейін тұрмыстық вообще өмір вообще басқандай болады. Сен выживать етесің, сен андай күнде ата-анаға бару деген вообще мүлдем болмайды. Сонда әр бала өзімен кететін болса, сонда ата-ананы кім қарайды? Ертең қартайған шағында оны ата-ананы... Батыр, мен сен түсініп тұрмын, сен современный ойлап тұрған шығарсың, современный ойландар. Бірақ ата-анамен бірге тұрып та, өзінің границаңды қойып, ата-анамен бірге тұрып та, өзің жеке тұлға болып шешім қабылдай аласың ғой. Неге обязательно бөлек кету керек? Білмеймін, түсінбеймін. Осы кезде кездерінде тамақ іше алмаған кезде, садикке баратын кезде, мектепке баратын кезде қолдарынан ұстап аппаратта қартайған кезде лақтырып кетесіңдер, сендерге білмеймін. Сендер қазір бұны басқалай жеткізіп жатсыңдар. Ата-анамен бірге тұрған кезде ата-анаң сен хоть жасың 30-да 40-та болсын, ол сен кішкентай бала ретінде көреді, и сен ол зона комфортаға үйреніп қаласың. А егер сен бөлек тұрған кезде сен уже өзің мышлением болып, өзің шешім қабылдайсың, қасындағы отырған жарыңмен бірге ақылдасасың. А егер сен ата-анамен болсаң, ата-анаң, конечно, сен жұмыстан кешкісін келген көреді да, сен настроениең болмағаннан көреді да, қайтадан жаным балам не болды дейді. А оның бәрі ата-анаға ауыр тиеді, соны көрмеу үшін бөлек тұрып кету керек. Енді қара, Батыр, бұл негізі қазір сен айтып отырған әңгіме ата-анаңнан бөлек шығуға өте күшті бір сылтау да, бірақ бір дүние айтқым келеді да, жалқау адам ол ата-анасымен бөлек шықса да ол жалқау болады. Ал пысық адам ата-анасымен бірге тұрса да ол пысық болып дами береді. Бұл жерде адамның өзіне байланысты. Керісінше ата-анаң үйде болса, қасында болса берекетің бар емес па? Үйіңе барасың, ата-анаң қасында, көз алдында шүкір айтыр. Сендер негізі қалай айтсам болады, ата-ананың қадірін сендер әйелден сәл төмен қойып қойыпсыңдар да, бұл негізі өте ақымақтық. Бірақ негізі жандәулет әркімде өзінің мировоззрениесі ғой. Негізі лично менің өмірімде менің ата-анам, менің анам айтады, егер болашақта үйленетін болсаң, бөлек тұрасыңдар, менімен бірге тұрмайсыңдар дейді. Өз күндерін өздері көресіңдер. Бәлкім, Батыр, сендердің отбасыларыңда бірнеше ер азамат бар отбасыларыңызда, ол бір. Және екіншіден, сен үйдің кішкентай емессің, және үйдің жалғыз емессің. Бар жауапкершілікті сезіне алмайтын шығарсың, иә, бәлкім. Бірақ Асланның ой пікірі орынды деп айта алмаймын, бірақ өз шешімің. Yeah. Демек, сен болашақта, енді сенің ата-анаң Қызылордада, иә, түсінгенім бойынша? Жоқ, жоқ, Алматыда. Алматыда тұрады. Алматыда тұрады. Қазіргі таңда барлықтарыңыз бірге тұрасыздар. Барлықтарыңыз бірге тұрамын. Жоқ, мында мен Мариямды түсінбей тұрмын да, Мариям айтады маған, осылай осылай неге жаман деп. Мен үміткер болып келген кезде Мариямға мен айтқам, бастапқы мысалға біз үйленетін болсақ, бір үйде тұрамыз, сосын бар бөлек шығармыз, сол кезде вау деп қуанған болатын да Мариям. Енді қазір басқалай сөйлеп жатыр Мариям, неге екенін білмеймін. Сен қазір әйеліңнің қол астына кіріп алу үшін сондай бір әдемі не айтып отырсың да, мен оны түсініп отырмын. Бірақ сен маған келген кезде өйтіп айтқан жоқсың, сен ата-анамен бірге тұрамыз дедің, мен айттым, онда тұрған ештеңе жоқ дедім. Мен сол нәрсені негізінде мен барған кезде мен Мариямен болған нәрсені 3-4 рет көрген болатынмын. Сол үшін айтқан болатынмын. Мен сенің мамамен тұрғым келмеген шығар, өйткені сенің мама маған жыны келеді ғой. Ал Мариям, ашуланбай ақ қойшы. Ал бүгін, иә, тарихи сәт деп айтайыншы, бірнеше уақыттан бері сіздердің әдемі әңгімелеріңіздің куәгері болдық, иә. Шынымен де махаббатқа толы, ұрыс керіссіз әңгіме айта алады екенбіз, иә. Мыңда бір шүкіршілік деп қояйықшы. Жұптық өмірлеріңіз күннен күнге нығая берсін деген тілегіміз бар. Махаббаттарыңыз кем дегенде, білмеймін, мәңгі болсын деп айтайықшы. Кәдімгі тост болды ғой мынау. Себебі тілек айтпасам болмайды. Ерекше қуанып отырмын, құрметті көрермен. Таныстықтарыңыз, жұптық өмірлеріңіз жалғасады. Жалғасады. Керемет. Ал